Атикошаға осындай ойыншық алдым. Осындай күшті. Магазин ойнайықшы, магазин ойнайықшы дейді. Мынау шын карточкасы салып, кассовый аппарат екен. Осындай күшті ойыншық алдым. Кеш жарық, достар, қалдарыңыз қалай? Менің каналыма қош келдіңіздер, қалдарыңыз қалай? Жұмыстан шығып, кешкі тамақтың қамына кірісу керек. Адикошқа және де күшті осындай ойыншық алдым. Ұнайды деген ойдамын. Әдеміге сотка бермеймін, сондықтан ойыншықтардың барлығымен өзі үй жасап, магазин ойнап, ағаларымен күшті ойнайды. Қазір реакциясын көретін боламыз. Адикошаның реакциясын көреміз. Мама, әдемі үйде ма? Тұр, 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 әдем, қарам, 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 қарам. Адикоша, подарка саған. Мама, А? көп әкел. Ей, бұл кассовый аппарат қой. Бүйтіп чик, чик, чик деп бүйтіп басасың. Күшті ма? Сен. Жат апес, Мгм. жат. Ішінде карточкасы бар. Қашка. Иә, аш. Әке, ашайын ба? Мына жерінен ашсай, мына жерінен аш, мына қара. Жатыр, жыртпа, жыртпа, пакетін жыртпа. Міне, былайынан аш. Міне, ал. О! Не, на, телефонын ал. Ал. Бас. Тоқта, әкеш. Өзі ашады, ашады. Әкет, мына басасың, мына қара. Мына жерде пип, пип. Басасың. Мына жерде карточкасы бар. Мына жеріне өткізесің карточкасын. Магазин ойнаймыз ғой екеуміз, сондай ғой. Мынаны бүйтіп аласың да. Ұстандағын. Аш, қойшы. Мына жерге ақшасын салатын нәрсе. Мінекей, мына жерге ақша саласың. Мына былай заттар сатып алады ғой, былай тик, тик, тик деп бүйтіп басады. Сосын сен есептейсің, чик, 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 чик деп мына жерге ақша саласың. Жоқ, карточканы мына жерге басасың, айтқойшы. Күшті ма? Адикош? Мінекей. Вау. Күшті ма? Ұнады ма? Жоқ, карточка мына жерге салма, карточка мына жерге салып өткізеді. Ақшасын төлегенде бүйтіп басады. Екеуміз магазин ойнаймыз ба? Жата қала. Дұрыстап қара. А, иә, ал. Аш, жап. Өзіңді аш, жап. Ей, жаным, оны қайдан көріп алдың сен? Тиктоктан көріп алдым. Иә, сол бір қыз бар ғой, тықылдап тұратын. Иә. Жаңа айтам, ей, әдемі, қай тілде сөйлеп тұрсың десем, мен қазақпын, көзіңді аш, қара дейді. Ей, саған папаңа қандай машина алып бересің? Че, айттың ғой Тойота ма, жаңа? қандай? Тойота. Мен алып берейін ба? Иә. А, сен не алып бересің? Вот. Я борщ деген ғой. Бот деген. Жаным, жаным. Мен қала, жұртта қала. Адикоша, саған күшті пижама алдым. Отыр. Отыр. Саған осы Курамидің несі келе жатыр ғой? Диваны келе жатыр. Енді бұл саған пижамасы. Мінекей. У, мына қарасай. Күшті ма? Күшті ма? Мінекей. Шалбары мінекей, мына қара. Ол Диасқа ғой. Күшті ма? Иә. Сәлем, достар, қалдарыңыз қалай, қалайсыздар? Бүгін сәрсенбі, сәтті күн болсын. Жаңа даласы жұмысқа келе жатырмын. Кеше деген аяқ астынан қонақ шақырып, қонаққа дайындалып, ешқандай влог салынбай кетті. Адикошқа күшті пижама алдым. Ол пижамамды киіп ұнатпай, қонақтарымыз да киген күшті көйлекті киіп алып, бүгін садикке кетті. Садикке қалды. Мінекей, Балық Фиш мына жерде. Балық Фиштің балықтары өте дәмді. Күн күшті болып тұр. Бұл жерде қар еріп, ауа райы күшті болып тұр. Сәлем, достар, қалдарыңыз қалай, қалайсыздар? Әдеміге халат заказ бергенбіз, сол келіпті. Иә, Дикош? Иә. Қалай қараймыз қазір? Әдемінің халаты келді Каспий доставкамен. Кәнекей, аша ғой. На, жырт, мына жерін жыртып аш. Мына жерін жыртып аш. Кәне, тарт. Мына жерін жыртсай, былай тартсай. Былай тарт. Аш. А, былай жыртамыз. О, давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Аш, тарт. Осындай қоян халаты бар. Енді бассейнге барғанда өзің халатыңды киіп аласың. Күшті ма? Мінекей, мынандай ремені бар. Кәнекей, киіп көреміз, кәнекей. О. Мінекей. Ой. Күшті. Кел, ки. Мама, менде андай бар. Иә, сенде сондай полотенце бар, иә? Аха, ки, кәне. О, тура келді ғой саған, күшті. Ки. Ертең Бурабайға барғанда, курортқа барғанда киіп барасың. Мама, Мәссаған. Папа, мама, апай көрсетемін. Апайға көрсетесің ба? Иә. Қазір фотоға түсіремін, апайға көрсетеміз. Күшті ма? Енді қазір ремень тағып берейін. Мә, Адикошаның міне халаты. Енді артқа қара, кәне. О, күшті келіп тұр екен. Аха. Мама, шеше. Биле. М-м-м-м. Мама, апай. Мгм, мгм. Мхм, ана жерге жүр енді. Солай, ана жерге дейін жүр, видео, не, мода көрсет. Мхм. Мхм, енді бері қарай кел. Тоқта енді. Мына жерге тоқта, видео көрін. Екінші, мынандай Авангард костюм тігемін деп, мынандай пакет алдырттым. Мына жақта не болып жатыр? Мына жақта салон красоты болып жатыр ғой. Ағасы тырнақ бояп беріп жатыр. Адикош, салонда отырсың ба? Педикюр жасатып жатсың ба яңа? Ойбай, көкесі қарай еще уф уф деп қояды. Давай. Адикошаның күшті заказы келді. Иә, Адикоша? Да. Сәлем, достар, бізде мынандай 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 сюрприз Адикошқа. Ашамыз. Ага, кәне, Адикош, тартып көмектесші. Адикошаның ұнатқан подаркасы. Ал, Адикош. Диван мындай болмайды, иә, Адикош? Арзан ғой. Қашан келеді? Диван. Күні? Бас көрейік. Әлі Адикошаның заказы. О, міне, енді кәне қыз. Ой, ана қарасай. Ой, кәне қыз. Ой. Қатты қыз, қатты. Міне, әкел, мына қара құлақ. Қатты қыз. Мәссаған, Әдемі, күшті. күшті өзінің несі. Ой, құлағын қарасай. Посудомойкамды ашып қойдым, ыдыстарым кепсін деп. Барлығы жуылып, күшті тап таза болып тұр. Мінекей, мынандай ыдыстардың өзі күшті блестеть етіп тұр ғой, тап таза болып. Бауырсақ пісіріп қойдым ертеңге балаларға. Таңертең құдай нан пісірем. Және де мына жерде күшті тесто, күшті көтеріліп тұр. Құдай нанға дайын, ертең тесто дайын. Мынандай воздушный, воздушный болып тұр ғой.